Рум сүресі. Рахман, әрі аса рахымды Алланың атымен бастаймын. Әлиф, ләм, мим. Румдықтар жеңіліс тапты, ең таяу жерде. Алайда олар осы жеңілістен кейін жеңіске жетеді. Бірнеше жылда, әр істің һәм оқиғаның алдында да, соңында да бар билік бір Аллаға тән. Сөйтіп, румдықтар жеңіс туын көтерген күні мүміндер қуанышқа бөленеді. Олар Алланың жәрдемімен келген жеңіске қуанады. Алла қалағанына жәрдем беріп, мерейін үстем қылады. Ол азиз, бәрінен үстем, әрі ұлы, рахим. Әсіресе өзіне бет бұрап, иман келтірген құлдарына ерекше мейірімді. Бұл Алланың уағдасы. Алла әсте уәдесінен таймайды. Алайда адамдардың көбі хақ тағаланы лайықты түрде танымайтындықтан мұны білмейді. Олар дүниедегі қу тіршіліктің тек сыртқы жағын ғана біледі. Ал ахирет мәселесіне келгенде мүлдем ғапыл, әрі бейқам. Олар бір сәтке болса да оңаша қалып ойланбай ма? Алла күллі аспан әлемі мен жерді, сондай-ақ екеуінің арасындағы барлық нәрсені хақ мақсатта һәм ақиқатқа, мызғымас мінсіз жүйеге негіздеп және олардың әрқайсысына өлшеулі ғұмыр беріп жаратты. Соған қарамастан, адамдардың дені Раббылармен қауышатындықтарын жоққа шығаруда. Олар жер жаһанды кезіп, өздерінен бұрын өткен кәпір қауымдардың ақырының не болғанын өз көздерімен көріп, ғибрат алмай ма? Анығында олар бұлардан анағұрлым күштеді. Жердің асты үстін бірдей игеріп, бұлардан әлде қайда ауқымды әрі ұзақ уақыт бойы жер бетін көркейтумен болған болатын. Оларға да өз пайғамбарлары апайқын дәлелдермен келген болатын. Алла оларға зауал беру арқылы әсте зұлымдық жасаған емес, керісінше, олар өз-өздеріне зұлымдық жасаумен болған еді. Жамандыққа белшесінен батқан сол қауымдардың ақыры өте жаман болды. Өйткені олар Алланың аяттарын жалғанға шығаратын, әрі мазаққа айналдыратын еді. Алла жаратылыс атаулыны жоқтан жаратады. Содан кейін барлығын өлтіріп ахиретте қайтадан жаратады. Содан соң жауапқа тартып, лайықты қарымталарыңды алу үшін оған қайтарыласыңдар. Қиямет қайым орнаған күні күнәһарлар бар жақсылықтан үміттерін үзеді, немесе айтатын сылтау таппағандықтан үндері өшеді. Ол күні Аллаға серік етіп қосқан құдайларының ішінен өздеріне ара түсетін бірде-бір шапағатшы шықпайды. Олар өздері де дүниеде Аллаға тең көрген құдайларынан сырт айналып безетін болады. Қиямет қайым орнаған күні адамдар мүміндер және кәпірлер болып екіге айырылады. Сонда иман келтіріп, игі істер істегендер жаннат бау-бақшаларында сансыз нығметке бөленіп, шат-шадыман күй кешеді. Ал күпірлік қылып, аяттарымызды және ахиреттегі қауышуды жалғанға шығарғандарға келсек, олар топ-тобымен тұтылып, қайнаған азаптың қақ ортасына тасталады. Ендеше, кеш батырып, таң атырғандарыңда, яғни кешкі, түнгі және таңғы намазда Алланың мінсіз, кемшілік атаулыдан ада екенін айтып, жарыс алыңдар. Екінді және түскі уақытта, яғни екінді және түскі намазында да, көктерде де, жерде де бар мадақ пен шексіз шүкіршілік бір өзіне ғана тән екенін айтып, жарыс алыңдар. Ол өліден тіріні шығарды, тіріден өліні шығарады. Және қыстағы өлі жерді кейін көктем келгенде қайта тірілдеді. Міне, сендер де өлгеннен кейін дәл солай тірілділіп, қабірлеріңнен шығарыласыңдар. Оның құдіреті күшті жалғыз жаратушы екендігінің айқын дәлелдерінің бірі сендерді топырақтан жаратқандығы. Кейін сендер өсіп өніп, жер бетіне тарап кеңінен қанат жайған адамзат қауымына айналдыңдар. Сондай-ақ оның құдіретінің шексіздігін көрсететін айқын дәлелдердің бірі оларға бауыр басып, жандарың жай тапсын деп,
сендер үшін өз болмыстарыңнан жұбайлар жаратып, араларыңа сүйіспеншілік һәм мейірім сезімін ұялатқандығы. Міне, осының өзінде ақылға салып ойланатын қауым үшін ап-айқын дәлелдер мен талай ғибрат бар. Көктер мен жердің жаратылысы және тілдерің мен реңдеріңнің әр алуан болғандығы да оның шексіз құдірет иесі екенін көрсететін ап-айқын дәлелдерінің бірі. Әрине, осында да жаратылыстың қыр-сырын білетіндер үшін айқын белгілер мен талай ғибрат бар. Түнгі және күндізгі ұйқыларың, әрі оның кеңшілігінен ризық несібелеріңді табуларың да оның шексіз құдірет иесі екенін көрсететін айқын дәлелдердің бірі. Міне осының өзінде ақиқатқа құлақ асатын жандар үшін айқын белгілер мен талай ғибрат бар. Оның айқын дәлелдерінің бір парасы да мыналар. Ол сендерге һәм үрей салу, һәм жауыннан үміттендіру үшін көктен найзағай ойнатады. Сондай-ақ ол көктен жауын жаудырып, сол арқылы өлі жерді қайтадан тірілтеді. Міне, осында ақылға салып ойланатын жандар үшін айқын белгілер мен талай ғибрат бар. Сонымен қатар, көк пен жердің, оның әмірінің және орнатқан заңдылықтарының арқасында мызғымай тұрғаны да оның айқын дәлелдерінің бірі. Кейін сендерді жатқан жерлеріңнен шығарған сәтте-ақ қабірлеріңнен атып шығасыңдар. Көктердегінің һәм жердегінің бәрі бір өзіне тиесілі. Барлығы да бір өзіне мойынсынуда. Яғни, жаратылыс атаулының бәрі Алланың табиғи заңдылықтарына және көпшілігі һәм табиғи һәм шариғи заңдылықтарына қалтқысыз бағынуда. Жаратылыс атаулыны жоқтан жарататын, содан кейін барлығын өлтіріп ақиретте қайтадан жарататын да бір өзі. Ол үшін қайта жарату оп-оңай. Көктерде де, жерде де жаратылыс атаулыға үлгі боларлық ең көркем сипаттар мен ең асқақ қасиеттер бір өзіне тән. Оны сол ерекше қасиеттер мен аса көркем сипаттар арқылы таныту керек. Ол азиз, бәрінен үстем, әрі ұлы, хаким, әрісімен үкімінде көптеген хикметтері болатын асқан даналық иесі. Алла сендерге өз бастарыңнан мынандай салыстырмалы мысал келтіреді. Қол астыларыңдағы құлдарың мен жалшыларыңның арасында біз берген ризық несібелеріңе өздеріңмен тең дәрежеде ортақтасатын еншілестерің, сондай-ақ өздеріңмен терезесі тең жандардан именгендеріңдей, олардың да арасында именіп құрмет тұтатындарың бар ма? Ендеше, қалай ғана Алланың құлдарын өзіне ортақтас немесе серік етіп қосасыңдар? Міне, біз ақылға салып ойланатын қауым үшін Алланың серігі жоқ жалғыз Құдай екенін көрсететін аяттарымызды осылай баяндаймыз. Жоқ, Аллаға серік қосып, ең зор зұлымдықты жасағандар шынайы ілімге емес, әуейліктеріне еруде. Міне сондықтан да Алла адастырғанды тура жолға кім салалады дейсің? Қиямет күні ондай Құдай атқан мүшіріктерге қол ұшын берер бірде-бір медеткері табылмайды. Алайда сен, жалған сенім мен екіжүзділіктен ада болған, пәк сенім, таухидты берік ұстанған күйде хақ дінге, исламға жан тәніңмен бет бұр. Бұл сондай дін. Алла күллі адамзатты, олардың табиғатын бар болмысын, соның негізінде соған сай етіп жаратты. Адамзаттың жаратылыс мақсаты да сол хақ дінге бет бұру болып табылады. Алланың жаратқаны өзгермейді, оны өзгерту мүмкін емес. Нағыз хақ, мінсіз дін, міне осы. Алайда адамдардың көбі мұны білмейді. Қауым болып, қоғам болып мойынсұнған, шын жүректен тәубеге келген күйде бір Аллаға бет бұрыңдар. Одан лайықты түрде қорқыңдар. Оны шын көңілден ұлықтаңдар. Оған қарсы келуден қорқыңдар. Оған қарсы келуден, әрі қаһарына ұшыраудан сақтаныңдар.
Намазды кемеліне келтіріп, уақытлы әрі үзбей оқыңдар. Сондай-ақ, сенімде, құлшылықта, әрі күнделікті тіршілікте оған өзгелерді серік етіп қосатын мүшріктерге қосылмаңдар. Яғни діндерін әртүрлі мақсатта пайдалануды көздеп, тарам-тарам қылып, жалған көсемдердің соңынан еріп, саналуан топтарға, әрқилы ағымдарға бөлінген мүшріктерге қосылмаңдар. Әр топ өз сенімі мен ұстанымына мәз болып масаттанады. Адамдардың басына қандай да бір қиындық туа қалса, бірден пұшайман күй кешіп, Раббыларына бар ықыластарымен бет бұрып, жалбарына бастайды. Кейін Хақ Тағала оларды ескеріп, рахымының дәмін таттырған кезде, олардың бір тобы түк болмағандай Раббыларына қайтадан серік қосып шыға келеді. Олар осылай өздеріне берген нығметтерімізге мүлдем алғыс айтпайды. Ендеше өздеріңе жақсы болса, қу тіршіліктің қызығы мен рахатына бата беріңдер. Не істегендеріңді, қандай үлкен қателік жасағандарыңды әлі-ақ білетін боласыңдар. Әлде оларға Аллаға өзгелерді серік етіп қосыңдар деп айтатын пәрмен сүріп педік. Адамдарға рахымымыздың дәмін таттыра қалсақ, соған масайрап шыға келеді. Ал өз қолдарымен істеген күнәләрінің кесірінен бастарына қандай да бір жамандық келсе, бірден түңіліп бар жақсылықтан үміт үзеді. Олар Алланың ризық несібе дегенді құлдарының арасынан қалағанына үйіп төгіп беретінін, ал қалағанына аз әрі өлшеп беретінін көрмей ме? Шүбәсіз, осының өзінде иман келтірген қауым үшін көптеген айқын белгілер, әрі талай ғибрат бар. Ендеше, жақын туыстарыңа, пақыр міскінге және ел жұртынан жырақта жүрген мұқтаж жолаушыға қолыңдағы дүниеңнен тиісті хақсын бер. Алланың разылығын қалайтын жандар үшін ең қайырлы іс міне сол. Олар екі дүниеде де азаптан құтылып мақсат мұраттарына жететіндер. Өзгелердің дүние пұлының ішінде көбейе түссін деп, өсім үшін берген мал пұлдарың сырттай қарағанда қанша жерден көбейсе де, Алланың құзырында әсте көбеймейді. Керісінше оның құты қашады. Ал бір Алланың разылығын қалап, шын жүректен берген зекет садақаларың болса, Алланың құзырында сөзсіз еселене түседі. Дүниесінде, сауабында еселеп көбейту арқылы мол табысқа кенелетіндер міне солар. Сендерді жоқтан жаратқан, жаратқаннан кейін ризықтандырған, кейін дәм тұздарың таусылғанда, сендерге ажал таптыратын да, содан кейін қайта тірілтетін де бір Алла. Әй мүшіріктер, қане айтыңдаршы, Аллаға серік етіп қосқан құдайларыңның арасында осы айтылғандардың біреуін болса да істей алатын бар ма? Алла олардың өзіне серік етіп қосқан жалған құдайларынан аулақ, һәм әлде қайда ұлы. Адамдардың өз қолымен істеген жамандықтары мен күнәләрінің кесірінен теңізде де, құрлықта да бүліншілік орын алып, ондағы жүйе мен тәртіптің астан кестеңі шықты. Сол арқылы Алла оларға бәлкім райларынан қайтар деп, өз қолдарымен істеген кесірлі істерінің зардабын тартқызуда. Оларға жер бетін шарлап, бұрын өткен күнәһар қауымдардың ақырының не болғанына көз жіберіңдер. Олардың дені мүшріктер болатын деп айт. Ендеше Алладан ешкім кері қайтарады, кейінге шегере де алмайтын алапат күн келмей тұрып, мінсіз тура дінге толық бет бұр. Сол күні адамдар жұмақтықтар мен тозақлар болып екіге айырылады. Ендеше кім-де-кім иман ақиқатынан сырт айналып, күпірлік қылса, оның күпірлігі өзіне, ал кім иман келтіріп, игілік істесе, олар да өздері үшін қамдануда. О дүниеде мәңгі бақи бақытты өмір сүрудің қамын жасауда. Өйткені Алла иман келтіріп, игі істер істегендерді өзінің шексіз шарапатымен ерекше сый-сияпатқа бөлейді. Шүбәсіз ол кәпірлерді жақсы көрмейді.
Оның нұрын жаудырар алдында желді сүйіншілеуші ретінде жіберуі ұлылығы мен құдіретінің шексіздігін көрсететін айқын дәлелдердің бірі. Ол осынау желді сендерге нұрын төгіп, рахымының дәмін тарттыру үшін пәрменімен, яғни өзі орнатқан табиғи заңдылықтар негізінде кемелердің еркін жүзу үшін, сондай-ақ сол кемелермен теңізге шығып, шарапатты кеңшілігінен ризық несібелеріңді табуларың үшін, әрі өзіне шүкіршілік етулерің үшін жіберуде. Шүбәсіз сенен бұрында әр қайсысы өз қауымын тура жолға бастайтын елші пайғамбарлар жібердік. Олар қауымына ақиқатты көрсететін айқын дәлелдермен келді. Алайда ақыр соңында күпірлікте қасарысқанымен қоймай, мүміндерге қысым көрсетіп күнәға белшесінен батқан күнәһарлардың сазайын берді. Өйткені мүміндерге жәрдем беру біздің хақ уағдамыз әрі борышымыз еді. Алла әуелі желдерді естіреді. Сөйтіп, оның құдірет күшімен ескен желдер бұлттарды қозғалысқа келтіреді. Алла ол бұлттарды көк кеңістігіне өз қалауы бойынша жаяды. Кейде түйдек етіп ыдыратады. Нәтижеде бұлттардың арасынан жауынның жауғанын көресің. Алла нұрын өзі қалаған құлдарына төккен шақта, олар жүздеріне нұр жүгіріп, шаттыққа бөленеді. Әйтпесе олар бұған дейін өздеріне жауын жаумай тұрып, одан мүлдем күдір үзген еді. Ал енді Алланың шексіз рахымының іздеріне көз жіберші. Жерді өлгеннен кейін қалай тірілтеді? Міне соны істеген өлілерді де қайта тірілтетін шексіз құдірет иесі. Оның құдіреті барлық нәрсеге толық жетеді. Егер де біз аңызақ, қара жел соқтырсақ, сөйтіп олар кеше ғана Алланың қалауымен жайқалып тұрған өсімдіктері мен егіннің күйіп, сарғайып кеткенін көрсе, бәрібір Аллаға бір ауыз рахметі жоқ кәпірлер болып қала береді. Яғни көргеуде кәпірлер бастарына қанша жерден бәле жауса да өздерінен көрмейді. Сол үшін де ғибрат алып, тәубеге келмейді. Сондықтан да, уа Мұхаммед, дауысыңды өлілерге естірте алмайтыныңдай, ақиқат айтылғанда сырт айналып тұра қашатын саңырауларға да үндеуіңді естірте алмайсың. Сондай-ақ, ақиқатты көрмейтін көрсоқырлардың да адасқан бетін бері бұрып, тура жолға түсіре алмайсың. Сен үндеуіңді тек өз бойларындағы һәм жалпы болмыстағы аяттарымызға, айқын дәлелдерімізге иланатын һәм ақиқатқа мойын сұнатын жандарға ғана естірте аласың. Алла сендерді әу баста тым әлсіз етіп жаратады. Кейін сол әлсіздіктен соң буындарыңды бекітіп, күш қуат береді. Содан кейін күш қуатыңды кемітіп, қайтадан әлсіз һәм қарт қылады. Ол қалағанын жаратады. Ол әлим, бәрін лайықты түрде білетін шексіз ілім иесі, қадир, теңдессіз құдірет иесі. Қиямет қайым орнаған күні, күнәға белшесінен батқан күнәһарлар дүниеде бір сағаттан артық тұрмағанын айтып, ант су ішеді. Олар дүниеде де дәл осылай ақиқаттан алшақтатылып, қателіктерге ұрындырылатын еді. Ал өздеріне шынайы ілім һәм иман берілген жандар болса, оларға Алла жазмыш кітабында сендерге дүниеде қанша уақыт тұруды жазса, қайта тірілетін күнге дейін сонша уақыт тұрдыңдар. Міне, бүгін қайта тірілу күні. Алайда сендер мұны білмейтін едіңдер. Тіпті білгілерің де келмейтін еді деп айтады. Ол күні дүниеде күнәға әбден батып, өздеріне де, өзгелерге де зұлымдық жасағандарға айтқан сылтаулары мен уәждері түкте пайда бермейді. Һәм түзеліп, Раббымызды разы ету үшін дүниеге қайтарылсақ екен деген өкініштері де қабыл алынбайды. Біз расында осынау Құранда адамдар үшін сан алуан мысалдар, тәмсілдер мен дәлелдер келтіріп бақтық. Уа Мұхаммед,
Егер оларға сұраған мұғжизаларын көрсетсең де, күпірлікте қасарысқан ол кәпірлер, сендер Алланың атын жамылып, ел жұртты өздерің ойлап тапқан жалған жолға бастау үшін жүрген өтірікші кәззапсыңдар, басқа түк емес деп айтады. Міне, Алла, ақиқатты білмейтін һәм білгісі де келмейтін надандардың жүрегін осылай мәңгі бақи оянбастай етіп мөрлеп тастайды. Ендеше сен барынша сабыр ет. Өйткені Алланың уағдасы хақ. Олай болса, осынау ақиқатқа иланбайтындар дегбіріңді қашырмасын.